Нурболат Әшірбай Шымкенттегі колледж студенттері арасындағы чемпионатқа осымен үшінші рет қатысып отыр. Дәнекерлеу ісі бойынша бақ сынауға келген ол, бұған дейінде дәл осы жарыста алтыннан алқа таққан. Осы жолы да жеңіске жететініне сенімді. Сөзінше қарсыластар қарқыны жаман емес. Бұған ерекшеліктері тек қана дайындық керек, жылдар керек, дайындау керек, жыл сайын дайындық керек. Сол дайындықтың арқасында осындай деңгейге жетуге болады. Жыл сайын қиындай береді, жыл өткен сайын қиындай береді. Бұл үшінші кезең ғой. Үшінші кезең. Алдыңғыны бірінші кезең, кеше екінші кезең болды, бүгін үшінші кезең. Айта кетейік, жарысқа қатысу үшін қаладағы 13 колледж өтініш берген. 30 мамандық бойынша бақ сынап жатқан қатысушылар саны 92. Бірі дәнекерлеу саласы бойынша қатысса, екіншісі ас әзірлеу, үшіншісі жол салу бойынша ептіліктерін көрсетуге келген. Чемпионаттың бүгін соңғы күні, ал жеңімпаздар есімі бірер күннен кейін белгілі болмақ. Былтыр біздің студенттерімізде қатысты, оның ішінде 14 біз жүлделі болдық, 6-ауында біз алтын алдық, 4-еуінде біз қола жүлдегер болдық, және күміс жүлдегер 4-еу болдық. Сондықтан да біздің студенттерімізде мықтылар шығып жатыр, оның арасында жол автокөліктің арасында және тамақтандыру сервис компетенция бойынша олар алтын алып келіп жатыр. Бәсекеде сәтті өнер көрсетіп, біліктілігін дәлелдеген шәкірттер республикалық жарысқа жолдама алады. Ал қазақстандық чемпионатта жеңіске жетсе, әлемдік деңгейдегі бәйгеде ел намысын қорғауға аттанады. Айта кетейік, шымкенттік студенттер өткен жылы елішілік чемпионатта 14 жүлдемен оралып, командалық есепте 3-ші орынға қол жеткізген болатын.